Менің әкемнің жұмысы көлікпен әртүрлі заттар тасып, көбінесе орман ішімен өтетін. Әкемнің жұмысы өзіне қатты ұнайтын, жалақысы да көп еді. Күндердің бірінде қыс мезгілі басталып, әкем заттарды КамАЗ атына тіркеп жолға шықты. Әкем жолға шыққан күні күн боран соғып, қар жауып, айнала аппақ қар болды. Басында заттарды жеткізетін жеріне жеткізіп, қайтадан қалаға қайтайын десе, жолда қар басып қалды деген хабар естіді. Амал жоқ, басқа жолмен қайту керек. Бір жақсысы, көлікте тауар жоқ. Көлік жеңіл. Қараңғы түнде әкем жолда келе жатып, жолдың қақ ортасында тұрған адамды байқады. Бір қызығы, дала аяз болғанымен жігіт жеңіл киінген. Адасып кеткен болар деген оймен әкем тоқтады. Жол тайғақ болғандықтан көлік жігіттен 20 метр алысқа тоқтады. Бірақ жігіт бір орында тапжылмастан тұр. Әкем терезесін ашып, «Ей бауырым, отыр тез, тоңып қаласың», деп айтты. Түріне қарасаң, кәдімгі жап-жас жігіт. Бірақ үстіне аязға қарамастан қысқа жеңді киімдер киіп алған. Бір кезде ол көлікке қарай жүре бастады. Әкем бет-әлпетін көргенде ғана шошып кетті. Көздері өте жіңішке, тістері адамдікіне мүлдем ұқсамайды. Азулы тістерімен әкеме қарады. Осы кезде әкем жүк көлікті қалайша тайғақ жолда 100-ден асырып айдағанын әлі түсіне алмады. Ал көліктің артынан мақұлық қуып келе жатыр. Бір кезде орманның ішінен тағы да 3 мақұлық шығып, көліктің артынан жүгіре бастады. Олар енді 4-еу болды. Олардың қолдарына түссе тірі қалмайтынын біліп, әкем үлкен жылдамдықпен жүре берді. Қуанышқа орай әкем жанармай бекетін көреді. Артына қараса әлгі мақұлықтар жоқ. Сондықтан да көлігін тоқтатып, кішкентай асханаға кірді. Сөйтіп ішінде отырған 2 жүргізушіге болған оқиғасын айтып береді. Олар әкемді мазақ етіп, бұндай аязды орманда ешкім тұрмайды деп сенбеді. Сөйтіп жүрек жалғап алған соң әкем көлікке жата кетті. Бір кезде түннің бір уағында бір дыбыстан оянып кетті. Айнала қап-қараңғы, еш нәрсе көрінбейді. Көліктің жарығын жаға салып еді, көліктің алдында тұрған 10 шақты мақұлықтарды көреді. Олар көздерін алмай, барлығы әкеме қарап тұр. Әкем бар күшімен газды басып жолға шығып кетеді. Содан әкем қалаға қалай жеткенін білмей қалды. Ал мақұлықтар артта қалып қойды. Одан кейін оларды ешкім көрмеген. Арада 5 жыл өтіп, әкем балконға шығып, терезеге қарап еді, тағы да сол мақұлықтарды көреді. Түрлері еш өзгермеген, сол қалпында тұр. Осы уақытқа дейін әкем олардың кім екенін әлі түсіне алмады.